Әже қамыр илеп, бауырсақ пісіріпті. Бауырсақ алтын түстес болыпты. Кенет бауырсақ тіріліп кетіпті. Ол өте көңілді екен. Бауырсақ домалап, үйден шығып кетіпті. Бауырсақ домалап, үйден шығып кетіпті. Жолда бауырсақ қоянды кездестіріпті. Бауырсақ, мен сені жеймін. Жоқ, қоян, мені жеме. Мен апамнан қаштым, мен атамнан қаштым. Енді сенен де қашып кетем. Кейін бауырсақ қасқырды көріпті. Қасқыр да оны жегісі келіпті. Бірақ бауырсақ ән айтып домалап кетіпті. Мен апамнан қаштым, мен атамнан қаштым. Енді сенен де қашып кетем. Одан кейін бауырсақ аюды кездестіріпті. Аю ұстағысы келіпті, бірақ бауырсақ қашып кетіпті. Мен апамнан қаштым, мен атамнан қаштым. Енді сенен де қашып кетем. Соңында бауырсақ түлкіге жолығыпты. Қандай әдемі ән айтасың. Жақынырақ келші. Мен апамнан қаштым, мен атамнан қаштым. Енді сенен де қашып кетем. Бауырсақ түлкіге сеніп қалыпты. Түлкі оны жеп қойыпты. Балалар, бөтенге тез сенбеңдер. Үлкендердің сөзін тыңдаңдар. Ертегі осымен аяқталды.